тебе. Иса, былай дейді. Құдай енді сөз жүрекен, бүкіл жан дүниекен, барлық ақыл ойыңмен, бар күш-қуатыңмен сүй. Бұл басты өсиет. Ал екіншісі де сол сияқты. Өзіңді қалай сүйсең, маңайыңдағы адамды да солай сүй. Бұлардан жоғары өсиет жоқ. Қазіргі қоғам әбден болығып кетті. Газеттер мен теледидар үнемі адамдар бір-бірін өлтіріп жатқан хабарларды таратады. Тіпті бұдан да қорқынышты істер жайында естиміз. Неліктен адам адамға жау болып алды? Неге адам адамға қатыгездік жасайды екен? Жақсы хабар азайып барады. Сен білесің бе, бір ұлы сүйіспеншілік бар. Яғни, біз үшін өзін құрбан еткен адам бар. Ол бізді өзгелерге қайырымды болуды. Өзгені өзімізді сүйгенде сүйуді үйретеді. Ол кім екен? Ол Иса.